Алматы телеарнасында жаңа жоба. Алғаш рет эфирге шыққалы отырған телевизиялық Бала Фест жобасы талабатаудай таланттардың жолын ашуға мүмкіндік бермек. Байқауға іріктеу онлайн жүргізілген. Бір ай ішінде 600-ге жуық өтінім келіп түскен, оның ішінде талантты деген 140 бала іріктеліп, байқауға қатысып жатыр. Кілмықтының таңдауынан сүрінбей өту оңай болған жоқ дейді ұйымдастырушылар. Байқау тамыз айына дейін жалғасады. 4-14 жас аралығындағы өрендердің өнерін шыңдауға Алматы қаласы әкімдігі ұйытқы болып отыр. Бұл Алматы қаласында енді не жоқ дейсіз ғой, өнердің ошақтарының барлығы бар ғой. Бұл жерде цирк та бар. Алғашқы жаңаға Қазақстандағы алғашқы театрларда осы шақтан, алғашқы кинотеатрларда осы шақтан басталған. Сондықтан бұл жер Алматының жаңағы мәдениет, еліміздің мәдениет ошақтарының барлығы бар болғандықтан, бұл жобада біз барлық форматтарда, жанрларда қамтуға тырыстық. Алматы Бала Фестке қатысушылардың өнерін қазақ сахнасында жүрген аға әпкелері бағалап, кеңестерін айтады. Байқау ерекшелігі сол, фестивальге қатысушылар арасында ешкім жеңілмейді. Барлыға байқау дипломатты атанады. Өнерлі әрі озық балалардың басын қосқан бірегей жоба әр сенбі сайын эфирге шығады. Бағдарламаның алғашқы саны ертең сағат 19:00-де Алматы арнасынан көрсетіледі. Болашақта мен Димаш Құдайбергенов ағам сияқты әлем сахнасына бүкіл әлемге танымал болғым келеді. Осы бүгінгі Балафест фестиваліне біз апаймен, мамалармен, ата-аналармен келдік.